Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім, Рудодормада Самал Жантемір. Елде 300 мыңнан астам адам банктер мен шағын қаржы ұйымдарынан несие алудан ерікті түрде бас тартқан. Бұл стоп кредит қызметінің жемісі. Шартқа сай азамат электрондық үкімет порталы арқылы өтініш білдірсе, жаңа кредит рәсімдеуге тыйым 6 ай бойы күшінде болады. Қажеттілік туындаса шартты мерзімінен бұрын тоқтатуға рұқсат. Қаржы сарапшылары стоп кредит қызметін пайдаланудың пайдасы мол дейді. Жыл басынан интернет алаяқтары тұрғындарды түрлі жолмен алдап 4 миллиард теңгені қолды еткен. Ал былтыр бүгде азаматтардың атынан заңсыз несие алу үшін қаржы ұйымдарына 20 мыңнан астам шабуыл жасалған. Мамандар кибер қылмыс шекара таңдамайтынын айтады. Себебі ұрланған қаржының көп бөлігі тіпті шетел асып жатыр. Стоп кредит ғаламтор әлемінде қолған асырмақ болатындарға тосқауылдың бірі. Бұл өте қолайлы, себебі қазіргі уақытта қаржылық алаяқтық деген толып жатыр. Фишингтік сайттар бар. Яғни адамдарға телефон шалып, жеке мәліметтерін алады. Яғни көбіне біздің адамдар өзінің сенгіштігінен алаяқтарға жеке ақпаратын беріп қойып, қалай осы кредиттің атына қаншама мың миллион тіпті кредит рәсімделген білмей жатады. Яғни ол кейін банктер хабарласып, осы кредитор өзі хабарласқан кезде біліп жататын жағдайлар болады. Осындай алаяқтықтың алдын алу үшін осы қазіргі уақытта 6 айға ерікті түрде азаматтар осы кредиттен бас тарта алады. Стоп кредит қызметін іске қосу үшін электронды үкімет порталына кіріп, сервистер бөліміндегі 6 айға банктік қарыздар, микрокредиттер алудан ерікті бас тарту тетігін таңдау қажет. Әрі қарай электронды цифрлық қолтаңба арқылы онлайн өтініш бересіз. Қызмет мобильді қосымшада да қолжетімді. Айта кетерлігі, несие алуға тыйым салу жөніндегі өтінішті өзгенің атына рәсімдеуге болмайды. Біздің қазіргі қоғамда кредитомания деген өкініш көре сондай бір мәселе туындап жатыр. Адамдар түрлі мақсаттарға кредит рәсімдейді, бірнеше банктен кредит рәсімдейді. Кейін қалай қарызға батып жатқан білмей қалады. Яғни бұл психологиялық тұрғыдан да адамға бір шектеу қояды. Яғни адам ойланады. Яғни кредит алмай, мысалы басқа да бір табыс көздерін табуға болады деп айту мүмкін. Қазір азаматтардың қаржылық сауаттылығын арттыру маңызды. Сарапшылар осылай дейді. Оңай онлайн кредит беретін ұйымдардың көбейіп кеткені де алаңдаушылық тудырып отыр. Кейінгі жылдары ондағы проблемалық қарыздардың үлесі 80%-ға жеткен. Елде 227 мың адам қысқа мерзімге онлайн кредит алып, қарызын қайтара алмай отыр. Рухани Асқар, Серік Қоңырбаев, Эдуард Кон, 24KZ. Ақмола облысында биыл 167 адамға қайтарымсыз грант беріледі. Аталған қаржы кейбір жас кәсіпкерлердің бизнес бастап кетуіне сеп болса, тағы біріне кәсібін одан әрі дөңгелетуге едәуір көмек. Осы мақсатта облыстық қазынадан 200 миллионға жуық теңге бөлінген. Мемлекеттік қолдауға ие болған кәсіп иесімен аймақтағы әріптесім танысып қайтты. Темірлан Ғафизов оқуын тәмамдағансын мансап іздеп білім қуған жоқ. Бірден өзінің туған жері Степния қаласында наубайхана ашуға талпынады. Алғашында арнайы оқудан өтіп бастау бизнес жобасы аясында 1 миллион теңге грант алады. Кейін кәсібін кеңейту үшін облыстық грантқа да ие болады. Қазір кәсіпкер 8 адамды жұмыспен қамтып отыр. Наубайханасында нан өнімдерінен бөлек жартылай фабрикаттарда дайындалады. Сейчас очень важно зарабатывать. Қазір адал еңбек етіп табыс табу өте маңызды. Себебі қазір көп кісілер жеңіл ақша тапқысы келеді. Мен оған келіспеймін. Егер адам маңдай терімен жұмыс істесе, түбінде ол жемісін береді деп ойлаймын. Менің ендігі мақсатым өнімдерімді түгел облысқа және іргелес қалаларға шығарғым келеді. Біржан Сал ауданында былтыр 10-ға жуық адамға қайтарымсыз несие берілген. Олардың басым бөлігі ауыл тұрғындары дейді мамандар. Ал биыл кәсіпкерлер қатарын арттырып, ауыл шаруашылығына баса мән беру көзделген. Алдағы қойып отырған мақсатымыз мынау ет өнімдерін өндіру цехтарын ашу. Және де наубайхананың санын көбейту. Осы жылғы жоспарда 400 айлық есептік көрсеткіштегі грант беру, және де облыс әкімінің жаңағы 5 миллионға дейінгі грантын алуға жаңағы жобалар дайындалуда. Алатылған қолдаулардың барлығы қоғамдағы жұмыссыздықты жойып, халықтың кәсіппен айналысуы үшін жасалып отыр. Тұрғындар тарапынан да қызығушылық жоғары. Себебі соңғы жылдары кәсіпкерлікті оқыту шаралары едәуір жеңілдетілген. Бұрында біз адамдарды шақырып, жалған нысан алып оқытатынбыз. Қазір бұл шара әлдеқайда жеңілдетілді. Себебі тұрғындар онлайн білім алып, тест тапсырады. Біз былтыр 2 мыңнан астам адамды оқыттық. Жоспарды 2 есеге орындадық деп айта аламыз. Биыл да сондай меже қойып отырмыз. Жыл басынан бері
бері 300-ден астам адам оқытылды. Мемлекеттік бағдарлама тек кәсіп ашуға ғана емес, жаңа жұмыс орындарын құруға да ықпал етеді. Биыл аймақта шамамен 32 мыңнан астам жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Абзал Балтабай, Виктор Полярный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет. Қазақстанның күре жолдарындағы медициналық құтқару бекеттерінің орны ауысуы мүмкін. Төтенше жағдай министрлігі жол апатына ұшырағандарға арналған мұндай пункттердің қызметіне қатысты әдістеме әзірледі. Осыған сәйкес жедел құтқару бекеттері жол көлік оқиғасының статистикасы азайған жерлерден алынып тасталады. Жалпы жол бойында орналасқан медициналық құтқару пункттерінің жағдайы қандай, Бақыт Топтаеваның репортажынан білсек. 2011-2014 жылдар аралығында еліміздің күре жолдарында осындай 40 медициналық құтқару пункті ашылған еді. Мақсат – жол апаты кезінде дереу адам жанын арашалап тиісті көмек көрсету. Астанадан 90 шақырымдық жерде орналасқан мына бекет 12 жылдан бері жұмыс істеп келеді екен. Ендеше оның жұмысы қалай жолға қойылғанын қазір анықтасақ. Анар ауылының қасында орналасқандықтан бұл пункт Анар медициналық құтқару пункті деп аталады екен. Дәл қазір біз осы пункті бізді күтіп тұрған апаттар медицинасы орталығының басшысымен тілдесіп көрсек. Сәлеметсіз бе, Сәкен Мырза, енді мына пункттың қызметі жайында айтып берсеңіз. Бұл жерде қазіргі таңда 5 адам 15 тәулік бойы вақтылы методпен жұмыс жасайды. Олар кімдер? Дәрігер, фельдшер-диспетчер, фельдшер, жүргізуші және құтқарушы бригаданың құрамында. Бұл күре жолдық трассалық медициналық құтқару пунктіміз 3 бөліктен тұрады. Ас бөлмесі, жатын бөлмесі, бүкіл жағдайы 5 адамның 15 тәулік бойы жұмыс жасауына ыңғайлы жасалынған. Репортажымыздың осы тұсында кезекші диспетчерге хабарлама келіп түсті. Қарағанды облысы бағытындағы Осакаровка кентінің маңында апат болды. Медициналық құтқарушылар бригадасы дереу жолға шықты. Уақыт оздырмай тез жетсе, адамды ажалдан арашалап қалу мүмкіндігі арта түседі. Жалпы жол көлік оқиғасы жайлы хабарлама бірыңғай құтқару қызметі 102 мен 103-тен келіп түседі. Көп жағдайда жеңіл-желпі жарақат алғандар ауруханаға өздігінен жетіп алады. Бұл жолда солай болған сияқты ешкім таппаған бригада пунктке қайтты. Әдетте медициналық жәрдем дереу жол апаты болған жерде көрсетіледі. Дегенмен бекеттің арнайы медициналық кабинеті бар. Мұнда сапар үстінде науқастанып қалғандарға көмек көрсетіледі. Жатсатын акушеркілер, сосын дәрі-дәрмектеріміз бар. Система қоямыз, жағдайына қарай. Сосын остров сайын шығарып, содан кейін барып, жедел түрде больница жетсеміз. Дәрі-дәрмек жеткілікті ме? Дәрі-дәрмек жеткілікті. Аппараттардың бәрі машинаның ішінде тұрады. Мұнарда реанимационный чемодан, искусственный вентиляция легких қолданатын осырда қажет болатын болса. Сейфте біздің мықты дәрілеріміз сақталады жаңағы, ауру басатын деген сияқты. Монитор аурудың жағдайын көрсететін бүкіл дәрі-дәрмектерінде бар, барлығы шиналар, бәрі мына ішінде. Авария болған жағдайда, машинаның қысылып қалған кісілерді кесетін болгаркамыз бар, кесетін қайшымыз бар, сосын ашқыш, рашитель. Сонда емділер ме? Күрек, пожар болған жағдайда агнушилдеріміз, пожарның инелеріміз бәрі дайын. Күре жолдағы медициналық құтқару бекетінің көлігі де түгелдей керек жарақпен жасақталған. Бір уақытта бірнеше адамға жедел медициналық көмек көрсете алады. Жолдың жақсаруына және мынандай автобамдар құрылып, жолдың екі бөлікке бөлінуіне байланысты кейбір трассалық медициналық пункттардың орналасқан жерінде жол көлігі оқиғасы азайды. Жол көлігі оқиғасы аз болатын жерлерді басқа орындарға ауыстыру мәселесін қарастырып жатырмыз. Бұрын жол апатынан болған өлім жітім 26% құраған еді. Құтқару пунктінің аумағында болған оқиғаларда бұл көрсеткіш 13%-ға дейін азайды. Жаңа әдістемеге сай енді 10-ға жуық бекеттің орны ауысуы мүмкін. Олар жылына 50-дей жол көлік оқиғасы тіркеліп, 40 шақты адам зардап шегіп, өлім жітім статистикасы 5 адамнан асатын жерге орналастырылады. Бақыт Топтаева, Наурызбай Құрманғазы, 24 кезет. Мәскеудегі лаңкестік әрекеттен зардап шеккендер саны 180 адамға жетті. Жаңартылған тізімді Мәскеу облысының денсаулық сақтау министрлігі жариялады. Ресейдің тергеу комитетінің мәліметі бойынша 137 адам көз жұмған, арасында 3 бала бар. Бүгін бұл елде аза тұту күні. Мемлекеттік тулар төмен түсіріліп, барлық бұқаралық және ойын-сауық іс-шаралары тоқтатылды. Ұлттық аза тұту күнінде адамдар қираған Прокус-Сити-Холл ғимаратына гүл шоқтарына келіп қойып жатыр.
Таңертеңнен бері келгендердің қарасы қалың. Бұл жерде лаңкестік кезінде қаза тапқандарды еске алуға арналған уақытша тағзым ету орны ашылды. Бұл лаңкестік соңғы 10 жылдан астам уақыт ішінде Мәскеудегі ең ірі теракт деп аталды. Мәскеу мен Ресейдің барлық аймағында қаралы күнге байланысты бүкіл бұқаралық салтанатты іс-шаралар тоқтатылды. Мәскеу театрлары мен концерттік алаңдары жабылған, спорттық шаралар да кейінге шегерілді. Бұл Ресейде 2018 жылдан бері алғаш рет жалпы ұлтты қаза тұту. Бұл құрбандар саны бойынша Бесланнан кейінгі екінші үлкен қасіретті оқиға. Қайтыс болғандардың рухына тағзым етуге бүгін көп адам келді. Олар әркез бірге екенін білдірді. Осы ауыз біршілік бізге демеу болады. Ең бастысы осы. Қызым кішкентай балаларда көз жұмды ғой. Барайық деп ойыншық алып келді. Шын жүректен айтты. Сөйтіп екеуміз бірге келдік. Құрбандар үшін дұға қыламыз. Жараланғандардың тез арада сауығып кетуін тілейміз. Бүгін аспан бізбен бірге егіліп тұр. Ойыншық көп әкелінді. Теракт кезінде концертте болып, барлығын өз көздерімен көрген азаматтар да марқұмдарды еске алуға келді. Олар ғимаратын қасына жиналып, сол сәтті еске түсіру өте қиын дейді. Қайда қашарымызды білмей есіміз шықты. Біреу жат деп, басқасы тығыл деп айғайлады. Біз концертке кешігіп келіп аман қалдық. Қыз-күнемдер ғимаратқа кіріп, бей-берекет оқ жаудырып, адамдар құлап жатты. Олар балашаға, қарияға қарамай бәрін атты. Мәскеу ауруханаларында теракт кезінде жарақат алған 92 адам емделіп жатыр. 7 науқастың жағдайы мүшкіл. Тағы 30-ға жуық адам ауыр халде жатыр, дейді дәрігерлер. Мәскеу мен Мәскеу облысында зардап шеккендерге көмек ретінде 5000-нан астам азамат қан тапсырды. Лаңкестік орнында іздеу жұмыстары әлі де жалғасуда. Қазір құтқарушылар ғимарат ішін үйінділерден тазалау үшін арнайы кран қолдануды жоспарлап отыр. Дана Нұржан, Шахзот Гамиров, Ресейден 24 кезет. Армения астанасы Еревандағы полиция бөлімшесіне қарулы топ шабуыл жасады. Олар ғимарат жанында граната жарған, бірақ ішке кіре алмаған. Ереван әкімшілігінің баспасөз хатшысы Айк Кастаньянның мәлімдеуінше, үш адам шабуылдаған, оның екеуі жарақат алды. Шабуыл жасалған аумақ қоршауға алынған. Әзірге басқа ақпарат жоқ. Енді өзімізге оралайық. 12 мүшенің кемдігі еңбек етемін деген адамға кедерге емес. Түркістан облысы Сарағаш қаласында тұратын Надыр Ермугамбетов қоларбаға таңылғанына қарамай, мемлекеттік қызметте жұмыс істейді. Одан бос кезде қолөнермен айналысады. Ағаштан түрлі кәдесі мен балаларға ойыншықтар жасайды. Мынау Надырдың ең алғашқы жасаған бұйымы. Ләйлек құс тұмсығымен ананың бойына біткен шарананың өзі түсірілімін әкеп тұр. Ол кезде қол өнерді енді ғана бастаған жасөспірімнің арнайы құрал да, станок да жоқ болатын. Бірнеше ай ағаш бұйымды қолдан қашап, ойып шығарды. Қолмен жұмыс істегенде, мына шлифовка ағашпен жасап отырғанда миыда демалады. Басқа жұмыс қарағандан. Кішкентай кітаптарына, ойыншықтарына ағаштан істелген сол маған шабыт береді. Кейін балдарға да қызық, мына телефонда телефон біраз қойып, осы ойыншықтарды ойнауға ойлап, өзіме қызық нәрсені істеп шығарамын. Надырға ылғида іні қарындастарының қолындағы ойыншықтың қалай әзірленгені қызық болатын. Бала кездегі осы әуестік кейін хоббиге айналды. Сөйтіп ағаштан бүлдіршіндерге арнап, құрастырылмалы суреттері бар дүниелер жасай бастады. Жатып тұрып, былай столына қойып беретін едім, матрасты қойып, содан ой, балам қойсайшы деп қиналмашы десем, жоқ мама, осыны істеймін деп, станокты бәрін алып кіріп, қор несінде, өзінің бөлмесінде жатып істеген басында кішкене қолы станокпен. Ерінбейді балам. Бұны арқандай адамды севермеді ғой, оны сап-сау нелерде жүр мысалы. Кезінде хобби болған қол өнерді қазір Надыр кәсіпке айналдырған. Мемлекеттен алған грант қаржыға ағаш пен пластмассаны ойып кесетін арнайы станок сатып алды. Соның көмегімен түрлі кәдесі және салтанатты думандарға тойбастар бұйымдарын жасайды. Инстаграм желісі арқылы тапсырыс қабылдап, жасағандарын да сол арқылы сатады. Әсіресе қазақ нақыштағы кәдесилер мен ойыншықтар жасағанды ұнатады. Қазақша ертегілерден жақсы бір суреттерін салып, балдарға түсінікті бір қиын емес суреттерін, балдар асықатып ойнатқан сол бәрі суреттеріні, кейін әрбір қаладан, мысалы біздің Түркістанда қандай дисциплина жатып болса, соларыны бәріне пазл құрастырып істеп шықсам дегенім ғой. Қолы шебер жігіт шахматпен дойбыны да ойнайды, одан қалса музыкамен де айналысады. Бір аяғы 11 жасында семіп қалған Надыр әкімдікке қарасты әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту бөлімінде жұмыс істейді. Өнерге құмар, өмірге құштар жан,
Қай кезде де мұқтаждықпен келген адамдарға әрдайым көмектесуге әзір. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезде Түркістан облысы. Ұлыстың ұлы күні Түркияда да тойланды. Анадолы жерінде тұратын қандастарымыз бен жергілікті халық Наурызды кең көлемде атап өтті. Мерекелік шараға Түркиядағы тілшіміз Меруерт Қанағатта қатысты. Түріктер көп жылдар бойы Наурызды Иран мен Иран тілдес елдердің төл мерекесі деп санап келді. Оның үстіне Түркиядағы күрттер бұл мейрамды ұлттық мұрасы деп дәріптеп, осы күнде шеру өткізетін. Сондықтан халықтың бұл мейрамға көзқарасы басқа болды. Бірақ Түрксой түркі мемлекеттері ұйымы сияқты интеграциялық құрылымдар бұл ұстанымның өзгеруіне ықпал еткен. Atatürk döneminde Nevruz'un Atatürk кезеңінде Наурыз мейрамының ұлыс алаңында атап өтілгенін білеміз. Бертін келе Наурызды тойлау тоқтатылды. Білуімше сіздерде кеңес уақытында осылай тоқтатылған. 1991 жылы бауырлас мемлекеттеріміз тәуелсіздік жариялағаннан кейін Наурыз мейрамын қайта тойлай бастады. Біз де өз тамырымызға оралдық. Соңғы жылдарда Наурыз қанатын кеңге жайып, ұлыстың ұлы күнін атап өту Анадолы халықтарының арасында бұқаралық сипат алды. Әсіресе университеттер мен муниципалды мекемелерде тойлау дәстүрге айналған. Сол оқу ордаларының бірі Анкарадағы Хаджи Байрам Вели университеті. Наурызды тойлауда осында еңбек етіп жүрген қазақ ғалымдар елеулі үлес қосып келеді. Түркияда да осы Наурыз мейрамы жанданып, әсіресе соңғы 10-20 жыл ішінде Түркияда жақсы жағынан танытуға, сондай тойлануға үлес қосып жатырмыз. Биыл осы өзіміздің университетте жалпы бүкіл түркі халықтарының студенттері оқиды осы жерде, бәріне ортақ мейрамды осы жерде атап өтейік деп, осы Түркияда Наурыздың ұлықталуына кішкене дағы аздаған үлесімізді қоссақ, өзімізді бақытты санаймыз. Әдетте Түркияда Наурыз мейрамында ұлттық салт-дәстүрді ұлықтауға мән беріледі. Ұстаның темір соғатын төсіне балғамен ұру, оттың үстінен секіру, түрлі түсті жұмыртқаны бір-біріне соғыстыру сынды ғұрыптар бар. Жалпы Наурыз түріктердің Ергеникон қамалынан шыққан күні ретінде қабылданады. Османлы заманында да тойланған. Сарай бас аспашысы Неврузия деген тағам дайындаған. Қазір ол Манисада Месир пастасы деген атаумен белгілі. Неврус, бізім үшін бағадан баштаңғыжы. Ергениконнан шыққан күні ретінде тойланады. Осы дастан бойынша соғыстан жеңілген түріктер Ергеникон аймағына қоныстанып, сол жерде 400 жыл өмір сүреді. Уақыт өте келе олар келген өткелді ұмытады. Содан Теміртауды ертіп жол салған деген аңыз бар. Университет шаңырағында өткен ортақ мерекеге түбір түркі халықтарының Наурыз салттары өнері көрсетілді. Думанды мереке ауызашармен аяқталды. Меруерт Қанағат, Анкарадан. Семсерлесуден Тбилисиде өтіп жатқан әлем кубогы кезеңінде Қазақстан командасы қола жүлдегер атанды. Сондай-ақ Париж олимпиадасына жолдама жеңіп алды. Еске салсақ, Грузия астанасында әлем кубогының шешуші кезеңі өтті. Қазақстанның бәсекедегі басты қарсыласы саналған Оңтүстік Корея біздің құрамадан 26 ұпайға қалып қойды. Ал шешуші сында Италия командасымен қарсыласып, біздің команда 45-35 есебімен басым түсті. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.